Шымкентте аңшы дүкеніне қарулы шабуыл жасаған қаскөйді қолға түсірген полиция капитаны наградқа ұсынылды. Қалалық полиция департаментінің басшысы Арман Әрбжановтың ерлігін ескеріп, Ішкі істер министрлігіне ұсыныс хат жолдады. Еске сала кетейік, дүйсенбі күні тапа-тал түсте қару-жарақ дүкеніне шабуылдаған өзбекстандық азамат жұрттың зәре отын қашырған болатын. Ол дүкен сатушысына қару кезеніп, сондағы мылтықтың бірін алып кеткен. Кейін көшеде күзетшілерге оқ жаудырып, бірін жаралады. Полиция көлігіне отырып қашпақ болғанда оны қызмет барысында жүрген Арман Әрбжанов қолға түсірді. Ол 2015 жылдан бері полиция департаментінде жұмыс істейді. Сол жерде жас балдар, оқушылар, студенттер көп болды. Солардың барлығына шетке шығуын өтіндім, дауыстап айқайлап шетке шығыңыздар деп. Қылмыскерді автокөліктің ішіне барып ұстаған кезде өзіміздің қоян-қолтық ұрысы дейді. Сол немен қаруын алып қасымдағы әріптестеріме бердім.